Әртүрлі жастағы көрермендерге арналған. Бауыржан Есебаев, Қазақстан Республикасының мәдениет қайраткері, продюсер. Әкемнің есімі Аралбек Есебайұлы, 1932 жылы өмірге келген. Анамның аты Тастанкүл Есебаева, қыз кезіндегі фамилиясы Ебеева, 1941 жылы дүниеге келген. Екеуі де оңтүстік өңірінде, оңтүстік Қазақстан облысы, Төлеби ауданы. Сол қазір Төлеби ауданында екі көрші ауыл бар, Қасқасу және Майбұлақ деген осы екі ауылда өмірге келген екеуі де. Менің әкем өзі біздің әулетімізді сол революция жылдары қатты қуғынға ұшыраған. Сол қуғында Өзбекстанға атамыз қоныс аударған, Өзбекстаннан байдың баласы деп қудалағаннан кейін Тәжікстанға аударған. Одан атақты Ибрагим бектің сол қол астында бір үлкен қызмет жасап, содан совет үкіметімен соғысып, одан Ауғанстанға өткен, Ауғанстандан барлығы соғыс аяқталғаннан кейін қайтадан Тәжікстанға өткен, Тәжікстаннан қайтып Өзбекстанға, Өзбекстаннан қайтадан оңтүстік Қазақстанға келген. Сол атамыз Есебай сондай жаңағы өзі жаугершілік сондай бір заманда өмір сүріп жатқан кезде 1932 жылы әкем дүниеге келеді Тәжікстанда, Қорған Төбе деген жерде. Сонда мынау елдің арасында тек қана құлдардан құралған топ қана қалып, бүкіл игі жақсылары, кәдімгі елге ақыл айтатын, пана болатын азаматтардың бәрі шетте жүргеннен кейін осы сол совет үкіметінің өзін мойындап жүріп ақ, сол үлкен қызметтерде жүріп ақ, жоқ, біз мынау кәдімгі елдің атқамінер мықты бұрынғы азаматтарын қайтармасақ болмайды деп астыртын совет үкіметін жасырып, сол совет үкіметінде жұмыс жасап жүрген қазіргі начальник РОВД дейді ғой, сондай бір кісілер ұйымдасып Тәжікстанға барып, жаңағы сендер қайтыңдар елге, елде ылғи құлдар, жаңағы ылғи сауатсыздар қалды, елде ешқандай бір береке қалмады, сендер қайтыңдар, біз сендерге пана боламыз деп сөйтіп, жаңағы осы Қазақстаннан жақсы кәдімгі елдің қамын ойлаған жігіттер астыртын барып, сөйтіп біздің атамызда сол жақта тағы да жүрген жаңағы ел бастайтын мықты жігіттердің барлығын осында қайтадан алдыртқан екен жаңағы Қазақстанға. Сол кезде біздің атамыз 36 жылы келіпті. 36 жылы келіп, сол әйтеуір елге пана болып, кішкене өзінің төсінде өзі абыройлы болып өткен. Оның арғы өзінің әкесі Құдайменді би. Құдайменді биден, енді бидің баласы болғаннан кейін құдаланған, әрі болыс болған, қажылыққа барған дейді. Енді ол деректерді мен өзім іздестіргім келіп жүр осы соңғы кездері. Бірақ мешіт салдырып, осы Бұхарадан ұстаздар алдыртып оқытқан. Ол мешіттің ең соңғы ағаштары сол 69 жылы бұзылып алынды дейді. Оның көзін көрген бұзған адамдардың бәрі айтады, мынау кәдімгі Жаркенттегі мешіт сияқты ешқандай шегесіз ағашпен салынған мешіт екен. Сондай ата бабамыз сол ағартушылық жолындағы сол би болыс сондай болған. Әкем мен ес білгелі колхозда жұмыс жасады, Абай атындағы колхозда жұмыс жасады. Таңертең кететін жұмысқа, кешке келетін. Ол кезде өмір солай көрінетін, азаматтардың барлығы сол өкіметтің жұмысына жегілді ғой. Сол кезде әйтеуір көз ашқаннан қара кешке дейін жұмыс жасап жататын. Тракторшы болып қызмет жасады. Сол уақытта бие сауатын бір жұмыстар болатын, қымызбен қамтамасыз етілген. Сол қымызбен жұмыс жасады, бие сауып қымыз жасады. Осылай жақсы өз адал еңбегімен, маңдай терімен күн көрген адам әкем. Анам да сол совхозда жұмыс жасады, колхозда. Ол да жаңағы сол өзінің заманындағы құрдастары қалай жұмыс жасаса, олар да сол жаңағы сауыншы болып жұмыс жасаған. Қарапайым кәдімгі адал еңбегімен өмір сүрген адамдар. Менің әке шешемнің жастық шақтары, енді өзім ойлап отырсам, бір қалай десем екен, ондай ауыртпашылықты енді қазіргі ұрпақ тұрмақ, біз өзімізде түсінбейміз. Ондайды сезінудің өзі қиын, себебі сабақтың өзін әкем 12 км жерге барып келіп оқиды екен.
12 километр жерді жаяу өтіп, оқып, 12 километр жерді қайтадан жаңағы тауға қарай өзінің үйіне барып жаңағы қонып, таңертең қайтадан 12 километр жүріп, сонда күніне 24 километр жүріп оқиды деген сабақты. Сонда енді адамдардың да қара құрасы аз. Бір сөзін айтады, су тасып жатыр. Мен жалғыз өзім сабақтан кетіп баратырмын, қайтып баратырмын, үйге кеш құрым уақыт. Бес қасқыр судың екінші жағында судан өте алмай, жаңағы олар да менімен бірге ілесіп жүріп отырды дейді жаңағы. Міне осындай заманда өмір сүрген ғой кісілер енді. Сондай заманда оқыған енді қарап отырсаң енді бір ертегі сияқты, бірақ сондай замандар болған және мұнда ғана болған. Қазіргі күнімізге шүкіршілік айтамыз. Мен әкемнің баласы болып өстім. Өзімнен кейінгі інім Нұржан деген інім бар. Бұл апасының баласы болатынбыз. Апа деп мен көке апа деп өскем. Сол апасының баласы Нұржан, мен әкемнің баласы болатынмын. Сондықтан да әкемнің мінездерін өте көп қабылдадым. Әкем ер мінезді. Сондай өзі қаталдау. Оның соң мына үй жұмысына, даланың жұмысы болмаса, үй жұмысына онша көп көңіл бөлмейтін сондай енді өзі қазақта ер адам ырыздық несібені сырттан тауып келеді, әйел адам үйде отырып оны жұмсайды ғой. Сондықтан әкем көбіне дала жұмыстарына мықты болды. Сол дала жұмыстарына мен де бірге еріп отыратынмын. Содан әлі күнге қарасам, сол әкемнен алмай қалыппын. Осы жаңағы үй жұмысына деген көңіл бөлушілік деген тіпті аздау менде. Мысалы сондықтан осы баланың әкеден не көрсе, соны жаңағы үйренеді деген өте рас екен. Анамның мінезі өте жұмсақ, өте кешірімді. Енді мен ойлаймын, осы анамдай дегі жұмсақ адамдар бар ма екен деп. Өте жұмсақ. Ол анамның анасы сондай адам болатын. Енді қазір сол нағашы апамызға анам ұқсап келе жатыр ғой. Күн өткен сайын қартайып, тура апамызды жаңағы көз алдымызға елестетеді. Өте мейірімді, өте мейірімді. Әкемнің екі ұл бауыры болды, екі қыз бауыры болды. Алтын деген әпкеміз қазір жасы 99-да. Алтын әпкеміздің, Күміскүл деген әпкеміз бар. Мықтыбек, Ақылбек деген екі інісі болды. Екеуі де ертерек өтіп кетті өмірден. Сондай отбасыда әкем дүниеге келген. Анамның да екі інісі, екі сіңлісі бар. Анам өзі соғыс уақытысында дүниеге келген, соғыс басталғанда дүниеге келген екен. Сол әкем соғысқа кеткен кезде туылған. Сол жаңағы әкесін аңсап жаңағы сөйтіп енді көп дүниелерді айтады жаңағы соғыс кезінде сонда есбірген уақытысы екен, әкем келсе екен деп жаңағы қайтқан құстардан да жаңағы сәлем айтады екен. Жаңағы не де болса да жаңағы соны жақсылыққа жорып сол көбелек тұстаса да жаңағы босатып жібереді екен, әкеме сәлем айтады, әкем келсін деп жаңағы сондай бір замандарда өмір сүрген кісі анам. Аллаға шүкір, қазір жасы 76-да. Балам, мен ешкімнің ала жібін аттаған жоқпын. Өз адал еңбегімен өмір сүргенмін. Ешкімнің хақысына кіруші болма, ешкімнің хақысын жеуші болма. Адал жүр, адал тұр деді. Осы менің әкемнің маған батырып айтқан осы сөзі болды. Оның соң тағы бір сөзі. Мен үйлендім ғой. Үйленген кезде жаңағы маған айтқаны, мен өзімнің қайнатамды, қайнынемді, өзімнің әке шешемді сыйлағам. Сен де солай сыйла деді. Ренішті болған кезім болды, бірақ білмеймін, менің ата-анамды қатты маған бір ренжі қоймайтын. Көп нәрсені сені тапсыратын. Сондықтан сені тапсырғаннан кейін ба, мен әкеммен бала сияқты емес, бір әкеммен дос сияқты өстім. Сондықтан да қатты ұрса қоймайтын. Мынауың дұрыс емес деп айтып қоятын, одан кейін өз ұятыма өзім батып қызарып отыра беретін. Екінші рет қайталамайтынмын. Осы уақытқа дейін мен жақсы жағым болса, оны әкемнен көремін. Ал егер бір жаман қылықтарым болатын болса, оны өзімнен көремін. Себебі мен әкемнен ешқандай жаман қылық көрген жоқпын. Әкемнен ешқандай жаман қылық үйренген жоқпын. Сондықтан да мен өзіме бір идея тұтатын болсам, бір адамды өзіме тұтатын болсам, онда ол менің әкем. Сондықтан тек қана әкемнің ақылын тыңдап өстім, соны орындау мен келе жатырмын. Әлі де сол әкемнің ақылын тыңдаймын. Себебі арасында әкем 85-ке келді, кейде бір ой болады, осы әкем қартайып қалған шығар деп. Сөйтіп жаңағы бір жүрдім бардым тыңдап қалам да, кейін жоқ деп қайтадан ойланып отырсам, менің өзімнің миым жетпейтін ақылдарды айтып отырады екен. Сондықтан мен таң қалып осы әлі күнге дейін
осы әкемді тыңдап, әкемнің айтқан сөздерін не туралы айтып атыр, не үшін айтып атыр, неге қатысты айтты бұны, осыны ойлап қарасам, өте үлкен өнегі әлде осы әкемді жатыршы. Сондықтан мен әкемнің тек қана жақсы жағын қабылдадым, жаман жағын көрген емеспін. Бұны соң әкемнің бір мен қатты өзім үлгі тұтатын жағым десем болған екен, бала шағасын ештеңін аямайтын. Сол бірдеңені айтсаң, қажетіңді айтсаң, тек қана сен сол қажетіңді орындауға тырысатын, қайдан болса да тауып беруге тырысатын. Соны мен қазір балам айтады, өзі бірдеңе алғысы келсе, келіп әңгімені сол әкемнен бастайды. Әке, сіздің әкеңіз осы сұраған кезде осындай заттарды алып беруші ме сізге деп. Я алып беретін десем, сізде балаңызға алып бересіз бе дейді. Я алып беремін десем, мен де балам алып беремін кейін деп қояды жаңағы. Осы жағы әкемнен маған, менен балама өтіп отыр ғой деп ойлаймын. Өзімнің отбасым, Кәмшат деген жарым бар. Алтынай деген қызым бар. Мұхаммед деген ұлым бар. Осы отбасымызда төртеуміз өзіміз өмір сүріп жатырмыз. Қызым Астанада оқиды, Еуразия университетінде. Олым гимназияда оқиды. Әйелім Қарғалдағы діни медреседе 3-ші курста оқиды. Мейірімділік жағы ғой бұл. Есімнен кетпейді. Тауға жылқыға бардық. Сол жылқыға барған кезде әкем мені бір атқа отырғызды, өзі бір атқа мінді. Сол атпен енді үйден шығайын деп жатқан кезде күн ашық болатын. Мен бүкіл кәдімгі жылы киімдердің барлығын маған жүк болмасын дедім, сол жаңағы су өтпейтін киімдердің барлығын тастадым да кеттім жаңағы. Артынан еріп отырдым. Тауға бардық, тауға барып, енді жылқымызды қарап енді қайтатын уақытта, жылқарымызды ұстап қайтатын уақытта жаңбыр құйып кетті. Соны жаңағы киімдер қайда алып келді деп мен айттым, киімдер тасып кеткен. Содан сол қайтып үйге жеткенше кәдімгі су өтпеген жерім болмады. Сонда әкем жаңағы өзі жыл киімдерін маған шешіп беріп, өзі жаңағы жылқының үстінде кәдімгі үсті басы малымындай су болып сонда келді. Әкенің қамқорлығы деген сондай шығар енді сол кезде қатты көрдім. Мен бұл ата-ананың алдында қарыз өтелмейді ғой. Сондықтан оны өтедім ба, өтемедім ба деп ойлап көргенде емеспін. Мен шамам келгенше солардың айтқанын екетпеуге тырысамын. Сол жағынан осы бір үрдіске, осы бір өзімнің ұстанымыма адал болуға тырысамын. Әйтеуір шамам келгенше мен ата-анамның айтқанын істеуге тырысамын. Енді ата-анасының қадірін білмейтін ұл-қыздар қазір бар шығар, бірақ енді білмедім, менің айналамда ондайларды кездестірмедім. Бірақ енді қарттар үйіне барсаң қарттарды көресің ғой. Ал енді оларға не айтуға болады енді, ол өте күрделі тағдыр. Ол жерде ұл қыздан да бар, қоғамнан да бар, ата-ананың өзінен де болады. Кейде ішкілік шығып кететіндер болады мысалы, бірақ біз ата-анаға үфтемейміз ғой. Ата-ананың мінін айтпайсың, сондықтан көп тағдыр бар алуан түрлі. Сондықтан мен бір нәрсені айтар едім, ата-анаңа осы өмірде не жазсаң, ол алдыңа келеді бәрібір. Себебі қазақта айтады, бұл дүниенің ақысы о дүниеге кетпейді дейді. Сондықтан ата-анаңа не жазсаң, бәрібір алдыңа шығады. Ол сөзсіз алдыңа шығады. Бұны мен талай рет көргенмін, талай рет өмірден дәлелденгенін көрдім. Сондықтан ата-анаңа не көрсетсең, өзіңде соны көрсетесің. Бала шағыңнан соны көресің.